Армысыздар, бұл өзін-өзі тану бағдарламасы. Жер бетіндегі барлық адамдардың бақыт туралы өзіндік анықтамалары бар. Өз кезінде ұлы грек ойшыл Аристотель бақыт рақымшыл адамда өмір сүретін рух деген еді. Ал өсіп келе жатқан жас ұрпақ бақыт дегенді қалай түсінеді? Оны біз бүгінгі бағдарлама аясында ұсынып отырған мына бір сабақтан көретін боламыз. Ал саламатсыңдар ма балалар? Сабағымызға қош келдіңдер. Онда болса сабағымызды бастайық. Енді күнделікті әдеттегідей балалар сабағымызды тыныштық сәтінен бастайық. Денемізді буыстап, көзімізді жұмып, қолымызды айқастырмаймыз, спартан үстіне немесе тіземіздің үстіне қоямыз. Дайынбыз ба? Терең тынысамыз. Әрбір тыныс алған сайын, нервіңіз көбірек босансын, сабырлы болуға тырысамыз. Қазір біз орманға серуенге шығамыз. Өзіңіздің сынып есігіне қарай беттеп, есікті ашқаныңызды, дәлізбен өтіп, далаға шыққаныңызды елестетіңіз. Таза ауаны жұтып, шашыңызды желбіреткен жердің лебі және бетіңізді сәл пәл қыздырған күн сәулесін сезініңіз. Орманға қарай жүре бастаңыз. Келе жатқанда абай болыңыз, жәндіктерді басып кетпеңіз. Бір минут тоқтап, айналаға көз салыңыз. Табиғаттың әсемдігі мен балғындағын сезініңіз. Көзіңізді ашып, күлімсігеніңіз. Өте жақсы балалар, рахмет. Жақсы балалар, қандай әсерде болдыңдар? Мен жаңа осы мектептен шыққан кезден кейін, осы дәлізден өткен кезде өзімді бір таңғажайып сезімдерде болдым. Осы мектептен шыққаннан кейін, орманға барған кезде жәндіктерді басып кетпеуін естігеннен кейін аяқтарыма қарай бастадым. Оны өткеннен кейінгі ол гүлдердің иісін сезген кезде өзімді бір тамаша бір сезімде ұстадым. Және осыдан кейін бір орманның үлкен ағаштардың кеңейіп қалыңдауына байланысты осы табиғаттың да кең және аяулы екенін түсіне бастадым. Мен осы жолда келе жатып жәндіктерді баспау керегін сезіндім. Әрбір тірі жанды аялау керек. Және де осы барып айналама көз салып, табиғаттың қандай әсем екенін түсіндім. Осы келіп гүлдерді иіскеген кезде оның жұпар иісіне қанығып, өзімді бір рахатты сезімге бөлендім. Және де келіп өзіме ұнаған бір ағашты таңдап, соның діңіне отырып, арқамды сүйеп, көлеңкесіне демалып, табиғаттың тыныштығынан ләззат алған кезде өзімді бір жақсы сезімде болдым. Қайтадан мектепке қайтып орныма отырған кезде бір таңғажайып ертегі әлемінде жүргендей сезілдім. Өте жақсы. Мен осы орман ішіне келгендегі адамның бақытты кездерін бастан кешкенде болдым. Оның әрбір жапырағының сыбдырын, орманның тылсым табиғат күшінің бір екенін ұғып, нағыз бір бақыт құшағындағы кездерді оқиғаларды кештім деп ойлаймын. Барлық адамның діттеген арманы, мақсат мұраты бар. Соған жету үшін кез келген жан еңбектеніп талпынады, сүрінсе орнынан қайта тұрады. Яғни өзінің бақытын іздейді. Бақытты болсам, бақытты қылсам дейді. Алында болса балалар, ары қарай сіздерге үйге берілген тапсырма бақыт құшағында Бауыржан Момышұлы атамыздың мәтіні берілген болатын. Соған кішкене үй тапсырмасына шолу жасап, ар жағында сұрақтар бойынша талдап өтсек, бақыт дегеніміз қанеке маған әдемілеп соны мәнерлеп оқып береді. Мағжан оқиға. Бақыт әркімнің өзіне, өмір сүріп жатқан ортасына байланысты болады. Өзін бақыттымын деп, мәз мейрам болып, атаққа, байлыққа құмартып жүрген адамдар өзінің бақытсыз екенін негізінде білмейді. Бақытты болу ол өмірде үлгілі болып, адал болып, майдалықтан, іштарлықтан ары жүріп, ол іштарлықтан ары жүрсек, оның өзі бақыт. Бақыттың тағы бірі арнамысты қорғау, ол да бақыт. Отан алдындағы тапсырмаңды, өзіңнің міндетіңді орындау, ол да бақыт. Сен жеңсең, ол да бақыт. Сенің барлық бақытың өзіңе байланысты, және өзіңнің айналаңдағы адамдар мен өз ортаңа байланысты. Бақыт әркімнің өзіне, өмір сүрген ортасына, жағдайына байланысты болады. Өзін бақыттымын деп паңданып, дәулетіне құштарлы болып жүрген адамдар негізінде өзінің бақытсыз екенін сезбей қалады. Тарихта өзінің бақыттымын деп санап өткен негізінен бақытсыз адамдар аз емес. Бақытты болу ол өзінің қиын тапсырмаларды орындап, оның шыңына жету бақыт. Отаныңды қорғай білу бақыт. Кейбіреулері бақытты судан іздейді, оттан
іздеді. Кеп кетсем ау, батып кетсем ау деп қорқпастан, соған барады. Бақыт дегеніміз осы жексек сол бақыт болады. Өздерің бақты қалай түсіндірер едіңдер? Сен үшін бақыт деген не? Еліміз бірлікте өмір сүрсе, ынтымақтастықта, бейбітшілікте өмір сүрсе, ол мен үшін бақыт. Бақыт деген ол зор байлық, денсаулық, бақытты ақшаға сатып алуға болмайды. Мен үшін бақыт зор денсаулық. Мен бақытты жаныңдағы әулетің, ата-анаң, апа-әжең бәрі бақытты болса, және сен өз қалаған ісіңмен айналсаң, ол сен үшін бақыт болады. Өзіңнің ісің саған өзіңе жеміс береді. Өзің кез келген іспен емес, қалаған ісіңмен айналсаң, сен бақытты бола аласың. Бақыт өзіңе деген сенімсіздікті жеңе білу. Бақыт ата-анаңның, жақындарыңның қайғысыз күлкісі. Бақыт өмірдің жаңа парақтарын қорқпай ашу. Бақыт жақсылыққа сене білу, ертеңгі күнге үмітпен қарау. Ал бүгінгі сабақ барысында оқушылар бақыт сөзінің осыншама мағынасын ашатын «Бақытты адамның көйлегі» ертегісін оқып, шығарма туралы ойлармен бөлісті. Жақсы балалар, онда осы мінеке тақтаға назар аударсаңдар, бүгінгі біздің сабағымыздың дәйек сөзі ретінде халықтан алғанған екен. Кімде-кім ниет имандылыққа, тазалыққа, тілін шындыққа, өзін тыныштыққа, мінезін туралыққа, құлағын тыңдаушыға, көзін өнегелі бақылаушыға айналдырып алған болса, демек ол адам бақытты дейді. Мінеке, осы дәйек сөз мәнін қалай түсінесіңдер? Жаңа тақырыпты осы дәйек сөзбен қорытайықшы біз. Я, атып бер айтақ. Әрбір адам өзінің тілін туралыққа, яғни тек қана шындықты айта білетін адам болса, сол адам бақытты. Және жүрегін имандылыққа бағындырып, яғни көптеген адамдарға сыйластықпен қарап, бір-бірін түсініп, мінезін туралыққа қарататын адамдар бақытты адамдар болып саналады дейді. Сабақ әрбір оқушының жеке тұлғалық ерекшеліктерін айқындайтын ойынмен жалғасты. Әрі дәрісті қорытындылаған өзін-өзі тану пәнінің ұстазы шәкірттерін бақытты адамның жеті сырымен таныстырды. Сары түсті таңдағандар. Өзінде басқанда қуантып жүретін адамдар. Көк түсті таңдағандар. Жасылды, байсалды, қанағатшыл адамдар. Қызыл түсті таңдағандар алдыға мақсат қойса жетпей, тынбайтын жігерлі жігерлі. Қараңдар, сендерге мынандай бір ақыл кеңес. Барлығымыз бірге дауыстап оқуға. Жақсы болыңыздар. Жақсы нәрсе туралы ойлаңыздар. Жақсы нәрсе айтыңыздар. Жақсы нәрсе тыңдаңыздар. Жақсы нәрсе көріңіздер. Жақсы әрекет жасаңыздар. Бақытқа жетіңіздер жолыңыздар. Жақсы бала, көріңдер ғой. Жаңа ғана өздерің айтып жатырсыңдар. Негізі бақытқа адам баласы қол жеткізу үшін дейді. Бірінші біз кішкентай болсын қанағатшыл болуымыз керекпіз. Жан жағымыздан жақсы нәрсе көре білуіміз керекпіз. Мына жақта айтады, дұрыс әрекет дейді. Қиянат жасамау дейді. Қиянат жасамау дегеніміз ол мында айтып отырған жаман нәрсе айтпау. Тек қана жақсы нәрселер айту. Тек қана жақсы нәрсе көру, тек қана жақсы нәрсе істеу, тек қана жақсы нәрсе көру дейді. Міне, қиянат жасамау деген. Осы жақсы әрекеттерден барып неге жетеді екенбіз біз. Осы бақытқа кенеледі екенбіз. Жақсы балалар, ондай болса, мінекей бүгінгі сабақтан қарап жатқанымызда өздерінің ойларыңды, өздерінің пікірлеріңді айтып жатсыңдар. Адамның жаны таза, жүрегіміз жылу. Жан жағымызға тек қана сүйіспеншілік нұрын шаша білуіміз керекпіз. Жаңа ғана мәтіннен айтқандай, айналамыздан тек қана жақсы нәрселер көруіміз керекпіз. Жасаған ісіміздің барлығын тек қана жақсылыққа бағыттауымыз керекпіз. Әрдайым жылы жүзбен жан жағымызға қуаныш сыйлап жүре берейік. Бүгінгі сабақтарыңа рахмет балалар. Бақытсыңды қонған кезде бағала, ол да мәңгі тұрмайтын ол шағала. Кенесінде досын қашты шаттыққа. Бақытты болашақтың ең басты негіздерінің бірі бұл жалпыға бірдей жақсылық тілеу деген екен Ильяс Есенберлин. Ендеше бір-бірімізге тек жақсылық тілейік, жақсылық жасай білейік. Келесі аптада кездескенше аман сау болыңыздар.